Arallar siya жағайын, сөйлейін деп толғасам, сөзге де толық сарайым. Ер барақтың жырынан азырақ баян қылайын, қарада қалмақ жүр екен арқаның алып саласы, жалпыда жатқан даласы, байтақта жатқан қалмақты мекенінен қозғапты. Біздің де қазақ баласы, сөз сөйлесем осылай келер сөздің расы. Жалған десең мұның де шежіреңнен қарашы, асудан аспас елі бар, Сібірді деген жері бар. Қарада қалмақ дейтұғыны жұрт сұраған қаны бар. Алада көбек дейтұғыны көпті де құртқан ері бар. Алада көбек жері де бұл қалқына жарлық салады, елін жинап алады. Аттануға қазаққа бар мекенде талабы, қол жиылып қалмақта 6000-дай болады. Аттанды қалмақ белменен, қазақты шапақ желменен рауан жүріп келеді. Қосқандағы өзінің жорып бір кеткен жүзін жолымен 6000-дай қолменен ізіне түсіп қазақтың ат жүніне түнеді. Ежелге жауым қазақтар кегімді алам демеді. Сол күндері қазағым бейхутта жатқан ел еді. Үстінен келген қалмақтың хабарын сенбей шөгеді. Сол күндері түгел қарт 80-ге келген кәреді. Әруағы зор еді. 80-ге келген түгел қарт бір күні жатып түс көрді. Түсінде әжеп үс көрді. Күннің де шығар бетінде, елдің де аулақ шетінде бір айдақар келіп тұр. Айдақардың кейінінен ереленген көп жылар шағайын деп келіп тұр. Түсінде түгел болмаса еліңді жаудан қорып тұр. Қапыда қалма қазағыма, қапыда қалсаң қазағым, обалына қаласың. Шулаған қатын баланың алдына шықсақ жинадық, дұшпанға кетмес армай. Алада көбік аттанса, ауыр қолменен қаптанса, алмайды кетпес алмағыр, салмай кетпес салмағыр. Бейхутта жатқан қазаққа батырып кетер қармағыр, өлтіріп кетер елімді, кесіп кетер жерімді, сындырып кетер белімді. Жалғанда айтар демейін, жетіде кәміл пірімді. Осы да түсті есідіп, елді қалқы түйілді, елді қалқы жиылды. Жасы да туды ұстамай, бір құдайға сиынды. Сол күндері түгелді 80-ге келген шамасы, ту көтеріп түгел қарт болды да көптің ағасы. Түгелдей батыры тұрғанда жасы да туды ұстамай, ешкімді келмей шамасы. 300-дің қалмай баласы алаштаған ұраны Алладан жәрдем сұрады. Қалмақта қазақ 200 ұрысуға сап түзіп қазада беріп тұрады. Ай 6000 қол қасында, дулығасы басында. Мінеке сол уақыттары 6000 қалмақ келіп, алакөбік қалмақ жекпе-жекке шықтып ақырып тұрған екен дейді 300-дің баласына. Сонда мынау түгел қарт баяғы Бөкенбай Есет Жәнібекті еске алып, мына сағынып, солардың атын атап жылап тұрған жер екен дейді. Бөкенбай Есет Жәнібек, Бөкенбай Есет Жәнібек, жәрдемде болып інің ай. Осыда бүгін ағалар бір көрінсін көзім ай. Тарқарды еді ішімнен менің де қатқан шерім ай. Қайтып да бір келер күн болса, жігіттік дәурен күнім ай. Сол күнім қайтып келмейді, қазасып белден өлмейді. Үлкейіп кеткен шағында, тайында тұрған бағында, алада көбік кез келіп, қартайғанымды білмейді. Бүкілді қазақ ішінен кәпірдің туы шыққандай. Тумаған екен бір бала, таппаған екен бір дана. Тумаған болса нешара, осылай деп бейшара. Көпке де жылап еңіреді. Түгел қарттың бұл сөзі, жылапта тұрған өз көзі. Қамақта тұрған қазақтың құлағына кірмеді. Жанада түгел сөйледі. Bir жаратқан құдайым, өзіңне жәрдем сұрайын. Жәрдем берсін құдайым, пенде де барма уайым. Алада көбік қалмаққа, енді де өзім шығайын. Шыға тұғын баланы, тумаса қайдан табайын. Атса бір өліп қалайын. Не жаным бар аяйтын, ақшинетке қосы деп ұжмақтан орын алайын. Бірақ қайтер екен кіші жүз, сабырда етіп шыдайын. Әнеугі көрген түсімді осында бүгін сынайын. Сол түсімде бір үміт, айдақардың үстінде төніп те жүрген ақ бұлыт. Кіші жүздің қалмаққа шықпас па екен бір жігіт. Осыны айтып тұрғанда, алада көбі қалмағыңа
200'ді жеңдім деп кіші жүздің тұсына ат ойнатып барғанда қабағы тастай түйілген ылашым бұттай сүйілген кәпірді жауда қалмаққа шығада шапты бір бала жауға да шапқан баланы 18 жасы бар қиылған қара қасы бар жауда болса баланы жаста болса баланы мың балаға басы бар тап тұрдым қара мұрты бар ақ қағаздай көркі бар астында ақ құс аты бар ескендердей баланың басынан біткен шақы бар қалмаққа жауда айқайлап өлімнен құдым не хабар Алакөк қалмақ ұлы жүз бен орта жүздің батырын шаншып жекпе-жекті жеңіп енді кіші жүзден шығатын кім бар деп тұрғанда мына кіші жүздің тұсына ат ойнатып келген кезде намысқа тырысып бір жас бала үстінде сауыттымы жоқ қарсы шауып бара көреді халық. Бұл табыннан шыққан Барақ батыр еді. Барақ 18 жасында бұны көріп, баланы көріп, адырнасын қолына алып атайын деп еді. Қалмақ жаңа шыпырым жас баланы атуға көзі қоймай, бұл да бір белгілі елдің бірі шығар. Неде болса атпайын, аты жөнін сұрайын деп, мынау баладан аты жөнін сұрап тұрған жеркен дейді Қалмақтың. Баланы көріп қалмағы адырнасын құрады атайын деп баланы бірақ атпай тұрып баланы аты да жөнін сұрады сонда бір қалмақ сөйледі сен нағылған баласың оттай қаулап жанасың жас жаныңды аямай маған деді шабасың ажалың айдап келді ме баладай қайнап барасың сонда бір бала сөйледі сонда бір бала сөйледі мен бір ай қазақ баламын оттай қаулап жанамын абайлап сөйле қалмағым жаста болса аламын ит қалмақ сенің басыңда қанжығаға танамын сонда бір қалмақ сөйледі алдымдағы жас бала болады берме масқара үмітің болсаң жаныңнан қарсыласпай қашпада егер сен қашып кетпесең боларсың елге масқара осы бір тұрған жеріңде алайын ба жаныңды төгейін бе қаныңды өзің қандай мен қандай білесің бе әліңді тарта сөйле тіліңді қай батырдың тонысың қай батырдың тонысың қай қазақтың тонысың жылдамда бітір жөніңді сонда бір бала сөйледі неге айтайын жөнімді таныстайын өзімді алада алаулаған қалмағын тыңдап бір қара сөзімді сатып алды ұлымына анамның аты қарқара қазақтың менде туымын нағашым серке батырды ежелгі елдің тонымын ұруым қазақ табында құдайым ашқай бағында 150-ге келемін шетінде тузақ бүгін деп бір шыбындай жаныңды осы бүгін аяма сен өзіңдегі барыңды сен тілек тілесің мен тырдағайын шейіне қаныңды әнекей солай деп еді мынау енді Алакөктің сөйлеп тұрған жері екен дейді 200-дің батыры менде жекпе-жекте жеңілді ендігі қалған кіші жүз деп тұр едім кіші жүзден көзге көрінетін батыр сен болатын болсаң бірінші кезек менікі соңғы кезекті сен аласың екеуміз қарама қарсы тұрып атысамыз деп жатқан жер екен дейді сонда бір қалмақ сөйледі арқанның алып саласы жалпыда жатқан даласы байтақта жатқан қалмақты мекенінен қозғаған сен қазақтың баласы соңынан ерсің қазақтан алайын деп келдім кегімді қырайын деп келдім еліңді ұлы жүз бенен орта жүз бұл екеуі жеңілді ендігі қалған кіші жүз қызығым деп көренді батыр болсаң тайсалмай қанеки қарсы қарап тұр енді сонда бір қарсы қарап тұрайына алада қалмақ шөліңді
осыны айтты ер барақ, қарсыда тұрып қалады. Қалмақтың атқан оғы да бір тәуекел қылады. Тәуекел ердің жолдасы, пірлері болды сырласы. Кәпірдің оғын тегізбей аса менен қағады. Оқ жайына кетеді, балаға көзі жетеді. Алада көбі қалмақты, енді бір бала нетеді. Шаншар желін көзге алып, алдына шауып өтеді. Айнала бала сүйілді, айнала бала сүйілді. Сауыттың ашық жеріне найзаны бала бүйірді. Гауқардан соққан көк найза қармақта болып иілді. Түсіре алмай қалмақты, көрді де бала қиылды. Қалмақта байғұс аллалап бір құдайға сыйынды. Кезегім менің бітті деп қазақ қалмақта қарап тұрмады. Атып тастады бұл кәпір, салып та жатыр айланы. Екі арыстан айқасып, нар бұрадай шайқасып, өлімге басын байлады. Айналды қалмақ ұрысқа, өтпегесін балтасы. Қолында қойды қылышқа, шапқанда қылыш кеспеді, атқанда оғы өтпеді. Алада көбі қалмақтың бұл бірісі бітпеді. Екі батыр жекпе-жекте бір-бірін ала алмай, аларға айла таба алмай, мына нағыларын білмейді тұрғанда, Барақ батырдың беліндегі нағашысы Сәрке батыр берген қылыш есіне түспей алмазы. Мына алағу қалмақтың қолында қылышты көріп, беліндегі алмазы есіне түсіп, мына қайтадан екі батырдың жекпе-жек айқасы екен дейді. Сол вақтары Барақтың беліндегі алмасы бір түспеді есіне. Енді айналып келмей жүрі, суырды Барақ алмасын, екіге бөліп кеудесін, тастады кесіп белдесін. Қалмақ аттан құлады, ұзынынан сұлады. Балықтай шоршып, қалмақтың жаны да шықпай тұрады. Мұны бір көріп қуанып, қазақтың үні шығады. Жасырынып қалмақтар сайсалаға бұғады. Ерісін Барақ асырды, дұшпанын түйреп қашырды. Қартайса да түгел қарт, бұл да бір қырық келеді. Неге айтпай кетейін мен, сол секілді асылды. Келеді қуып қазақтар, барады қашып қалмақтар. Қашқанда жауы қатинер, алада көбі қалмаққа шығармай тұрған шыраққа. Қалмақта қашты панадан, 18 жасар баладан. Қаладан қашқан қалмақты қуды бір қазақ таладан. Сол вақтары болғанда қасына жетіп келді бір адам, иманда жүзі нұрлы адам. Қолындағы найзаны